әрмен кеттік осы айдың бесінен бастап пеліміз ресейден жанар жағармай мен дизельдік отын әкелуді тоқтатады Көршелдің сұйық отынына шектеу қою энергетикалық қауіпсіздікке байланысты болып отыр ресейден келетін дизельдік отын мен бензин тасымалына 45 күнге дейін шектеу қойылады бұл қазақстан мен ресей мемлекеттерінің өзара келісіміне байланысты болып отыр еліміз жыл сайын ресей федерациясынан индикативтік балансты келісе отырып еш салықсыз белгіленген мөлшерде жанар жағармай алып отыруға келісім шарт жасайды биылғы жылдың бастапқы екі айының өзінде қазақстанға көршелден бензин мен дизельдік отын едәуір көп мөлшерде әкелінген осыған орай билік басындағылар ресейлік сұйық отынға уақытша шектеу қойды басты себеп елімізде бұған дейін жанар жағармай тапшылығының қайта орын алмауын қадағалау мысалы біз биыл ресеймен бір миллион жүз мың тонна бензин мен жеті жүз алпыс мың тонна дизельдік отын алуға келістік осыған байланысты жыл басынан бері елімізде жеткілікті жанар жағармай қоры жинақталды тіпті біз артығымен жиналған осы қорды тапшылықты болдырмас үшін жыл бойына да жұмсай аламыз осылайша нарықты реттеуге тырысамыз Деседе де министрліктегілер ресейдің сұйық отынын 45 күн қазақстанға кіргізбеу елдегі жанар жағармай бағасына әсер етпейтінін алға тартады тәуелсіз сарапшылар да бұл пікірмен келісіп отыр через полтора месяца у нас начнутся активные шамамен жартайдан соң елімізде ауыл шаруашылық жұмыстары басталады сол тұста бізге дизельдік отын мен бензинге қажеттілік көп туындайды бірақ шекара ашылған соң бұл жағдай реттеліп ресейдің сапалы сұйық отыны қайта елімізге жеткізіледі қазіргі таңда дизельдік отын мен жанар жағармайдың бағасы 99 тенген құрайды ал сәуір айының ортасынан бастап шектеу алынып елімізге ресейдің сұйық отын импорттау қайта жалғасады айдана мейрамбайқызы арсен сандыбаев алматы телеарнасы